Атырауда балаларға арналған Атырау Экофайр 2023 ғылыми көрмесі өтуде. Қоршаған ортаны қорғауға бағытталған жобаға облыстың дарынды балалары мен студенттері қатысты. Атырау Экофайр 2023 ғылыми көрмесі бұл өңірімізде тұңғыш рет өткізілуде. Жобаның мақсаты қоршаған ортаны аялау, тұрмысты қалдықтарды тиімді тұтынудың көзін іздеу. Жоба оқу орындарында экологиялық бастамаларды іске асыруға бағытталған. Пилоттық жоба болса да оған қызығушылық танытқан жастардың қарасы қалың. Ғылыми жоба Алпауыт мұнай компаниясының қаржыландыруымен жүзеге асып отыр. Жалпы бастапқы идея бұл дейтін жаңағы әлемде және жергілікті осы Атырау облысында болып жатқан әртүрлі экологиялық трендтермен таныстыру. Сонымен қатар сол проблемаларды шешудің алдын алудың жолдарын, яғни инновациялық жасыл жолдарын табу болып табылады. Біз дейтін, өзіңіз қарап тұрғандай, мына жерде көрмеде 20-ға жуық экспонат бар. Оның 9-ын біз өзіміз құрастырсақ, қалған 10-ын мини-грант ретінде біз бүткіл Атырау облысының жаңа мектептеріне, колледждеріне бердік. Олар өте үлкен қызығушылығын танытып, сонымен қатар өздерінің андай эмоционалдық интеллект, сыни тұрған ойлау, соның бәрін қанша жеткілікті екенін көрсетті бізге. Пластикалық қалдықтардан асфальт жасау, суды үнемдеу және қоқысты табыс көзіне айналдыру. Балалар өз жобасында осындай идеяларды ұсынды. Ұйымдастырушылар балаларға қажетті техниканы жасап шығаруға қаржылай көмек көрсетіп, балаларға бағыт-бағдар ұсынды. Экологиялық жолдар жобасымен қатысып отырмыз. Бұл жобаның артықшылығы кәдімгі асфальт жолдарымызды экологиялық таза жолдармен ауыстыру болып табылады. Бұл жолдың экологиялық болуының себебінің өзі де жолдар қалдық қоқыстардан дайындалады. Яғни кәдімгі пластикалық қалдықтарымыздан дайындалатын болғандықтан бұл экологиялық жолдар деп аталынды. Бұл жолдың артықшылығы өте көп. Себебі кәдімгі асфальт жолдарға қарағанда тиімді жақтарын студенттерімізбен бірге зерттей отырып, тиімді жақтарын анықтаған болатынбыз. Сондықтан бұл жолдарды өзіміздің қаламызда салуға ұсынып отырмыз. Соны қалдықтарын қайта өңдеу проектісі деп аталады. Бұл осындай айнөктерді осындай осы құралмен арқылы уатып, және де эпоксидный смола және де отвердитель қосылу арқылы осындай бізде бұйымдар жасалынады. Қазіргі уақытта бізде экологиялық проблема бірі мусор болып табылады. Сол мусорлардың ішінде айнөктер өте көп болады бізде. Сол біздің осы жобамыз айнөктерді қайта сол мусорды қоқысты қайта өңдеуге. Экологиясы есеңгіреген өңірдің екінші тынысын қоқыс қалдықтарын кәдеге жарату арқылы ашып, оны өскелең ұрпақтың санасына сіңіру ұйымдастырушылардың басты мақсаты. Бүгінде жобаға қатысуға ниет білдірген 100 баланың ішінен 50 жастың өтінімі қабылданып, арнайы жетекшілердің көмегімен ғылыми жоба жасақтап шығарылды. Нұрайым Рүстемқызы, Алихан Таңатов, жаңалық қызметі.